Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, өздеріңізбен бірге сұхбат бағдарламасы. Қожахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің Алматы қаласындағы филиалы Еуразия ғылыми зерттеу институтының сұхбат бағдарламасы. Бүгінгі біздің бағдарламаның қонағы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі ғылым комитетіне қарасты Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының директоры, филология ғылымдарының кандидаты Анар Фазылжан. Құрметті Анар ханым, бүгінгі біздің бағдарламамызға қош келдіңіз. Рахмет көп-көп. Біздің ес білгелі, ең алғашқы сұрағым, біздің ес білгелі қазақ тіл білімінің қара шаңырағы Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының басшысы ретінде енді біздің білгеніміз филология ғылымдарының кандидаты мәртебесіндегі маман басшы болып келіп отыр. Ал сіздің доктор болуыңызға біліміңіз де, біліміңіз де жетеді. Соңғы кездердегі білім саласындағы жүйедегі өзгеріске байланысты сіз докторлық атақты қорғап үлгермедіңіз. Ал басынан қорғауға әрине де сіздің мүмкіндігіңіз болмады ма? Осы тұрғыдан сіздің өмір жолыңыз, сіздің қызмет жолыңызды келіп және дәуірлер тоғысы, жүйелер тоғысы, білім жүйесіндегі тоғысы туралы пікіріңізді білсем деп едім. Енді ғылыми атағым, ғылым кандидаты болып, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтын қалай басқарып отырсыз дегіңіз келеді ғой. Енді олай мүмкін солай мүмкіндігінше сол сұрақты жұқалатып, енді мен бірақ нәрсе айтқым келеді. Әрине мен ол кісімен салыстыруға келмеймін. Айтатын кісілеріммен салыстыруға келмеймін. Бірақ қазақ ғылымының бастауында тұрған алаш тұлғалары, олар кандидат та емес, доктор да емес. Ғылым деген ол атақ үшін жасалатын дүние деп танымаймын. Ғылым сен өмір сүріп отырған қоғамға, сол қоғам ізгі болу үшін, сол қоғам игілікті болу үшін риясыз атқаратын еңбек деп санаймын ғылымды. Риясыз. Сонан кейін екінші мәселе бар. Біздің мәдениет шығыс мәдениеті. Біз қазақ мәдениеті үлкен шығыс мәдениетінің бесігіндеміз. Ал шығыс мәдениетінің бүкіл рухани құндылықтар дүниесін, бүкіл рухани саламаттылығын қамтамасыз ететін үлкен тірек, діңгек дейміз ба, өзек, ол ислам мәдениеті. Ал исламда білімді, ақылды, өзінің ортасынан, білімі жағынан топ жарып озып шыққан адамның бәрін ғалым демейді. Исламда ғалымның антонимі бар. Европада барлық білімділерді, білімін басқалардан артық жинағандарды ғалым дейді. Ал бізде ғалымның антонимі бар. Ғалым бар және залым бар. Екеуі де бірдей ақылды, екеуі де бірдей интеллектуал, екеуі де бірдей зияткер болу мүмкін. Бірақ залым сол өзінің ақылын, зиятын, білімін өзінің жеке басына немесе қоғамның қандай да бір тобына ғана арнайды. Ал ғалым адам ол әр қашан өзінің жеке басын қоғамдық мүддеден, қоғамның игілігінен, қоғамның саламаттылығынан еш қашан өзінің жеке басын жоғары қоймайды. Менің өмірлік принципім қалай болса да әйтеуір осы ғалым деген атқа лайық болсам екен деп санаймын. Шынымды айтсам, Еркінбек, мен өзімді ғалыммын деп еш жерде таныстырған емеспін. Мен ғалыммын деп. Әрдайым өзімді зерттеушімін деп айтамын. Менің түсінуімде ғалым деген ол үлкен мәртебе. Мысалы, ғалым кім десе, Ахмет Байтұрсынұлы ғалым деп айтар едім. Ғалым кім десе, Рабиға апай Сыздықова ғалым деп айтар едім. Ал енді олардың деңгейіне жету үшін
маған әлі көп еңбектену керек деп ойлаймын. Енді ғылыми атақ дәреже туралы. 2010 жылы докторлық диссертацияларды кеңестік ғылыми кадрлар дайындау жүйесі бойынша әзірлейтін механизм тоқтады. Біз балон процесіне өткеннен кейін бізде екілік жүйе, яғни магистратура мен докторантура енгізілді қолданысқа. Ал 2010 жылы менің замандастарым, қатарластарымның көбі докторлық диссертацияларын қорғады. Енді анау асығып, үсігіп қорғағандар да бар, сапалығып дүние жасағандар да бар. Ал енді менің докторлық диссертациям қазір 10 жаста үйде жүр. 10-ға келді. Сол жылы ол дүниеге келген қыз бала. Аты Дана. Атын Дана деп үлкен ғалым профессор Нұргелді ағай қойған, тұсауын академик Рабиға байкескен. Жақсы, Құдай қаласа, данаңыз даналы қазақтың қызы болсын. Әмін, рахмет. Мәселен, өте көп нәрселердің шетін шығардыңыз. Солардың бірі, мәселен, қазіргі кездеңдерді PhD қорғау. Енді осы ғылымға келдік, со PhD қорғауға мәселесінде, яғни сіздердің кандидаттық диссертацияларыңыз қазіргі PhD-дің дәрежесінде, одан артық болмаса кем емес. Яғни және де біздің қазіргі PhD-лердің қорғауында белгілі бір уақыт шектеуі бар. Белгілі бір уақыттың ішінде жазып біту керек, белгілі бір уақыттың ішінде скоп шығару керек және белгілі уақыттың ішінде қорғау керек. Осындай шектеулер ғылымның шеңберіне сыймайды. Ал сіздер кезінде ғылыми еркіндік бар еді. Осы жағынан ол кездің артықшылықтары және де бүгінгі кездің мүмкіндігінше артықшылықтарын айтып берсеңіз. Әр заманның өзінің, әрбір құбылыстың өзінің артықшылығы да кемшілігі де болар, бірақ әр нәрсенің пайдалы емес деген қай нәрсенің болса да пайдалы емес деген қорытындысын шығару үшін ар жағындағы оның не үшін осылай болды деген сұраққа жауап іздеу, функциясы не деген сұрақ. Енді мен білмеймін, менің ойымда осы балон процесі бойынша білім беру, біздің кеңестік ғылым системасын алмастыратындай сондай мықты емес деп ойлаймын. Себебі жалпы елдердегі ғылымды ұйымдастыру жүйесіне біраз өзімше сараптама жасап зерттеп көрген. Мысалы, Ресейдің ғылымды ұйымдастыру жүйесіне қарайық. Олар Германияның ғылымды ұйымдастыру жүйесін өзіне үлгі ретінде алған. Білесіз, ана Екатерина патшаның тұсында алғаш рет ғылым академиясы құрылды. Ол Европаның үлгісімен жасалды. Оның о баста ар жағында Петр тұрған. Сонан кейін оны бері қарай бертінде Ломоносов жалғастырып, қазір Ресейдің ғылым академиясы, Ресейдің ғылымы еш ғылымнан кем емес. Алар қарай қараңыз, мысал қазір қай мемлекет қарыштап дамып, экономика жағынан болсын, қай жағынан болсын алдыға шықты. Қытай шықты. Қытайдың ғылымды ұйымдастыру жүйесі, Ресейдің Совет үкіметі кезінде ғылымды ұйымдастыру жүйесінің толық қайталауы, тура соның үлгісінде жасалған. Яғни балон процесіндегі жаңағы екілік жүйені алып келіп алмастыра салатындай сондай бір осал ғылымды ұйымдастыру жүйесі емес еді ресейлік жүйе, СССР кезіндегі жүйе. Әрине, оны реформалауға да болар ма еді? Мен енді оны зерттеген жоқпын, сондықтан кесіп шығып айта алмаймын. Алайда не болса да біз қазір енді осы жолға түстік. Енді оны артқа қарап өкініп отырғаннан ешқандай пайда жоқ. Енді осының өзін дұрыс тиімді пайдалану керек деп ойлаймын. Олқылықтар көп. Мысалы, қараңыз, біздің жаңағы советтік жүйе мен ғылыми кадрлар дайындау механизмін қараңыз, онда кандидаттық диссертация қорғағаннан кейін докторлық диссертацияны жазып қорғау үшін біраз уақыт маман кәдімгіндей үлкен еңбек
жүргүзөдү. Докторлук диссертация үлкен ғылымның проблемасын шешуге арналады. Тіпті кандидаттық диссертацияның өзін әзірлеу үшін зерттеуші үлкен эмпирикалық материалды өзінің ой елегінен өткізеді. Эмпирикалық материал. Енді лингвистика тұрғысынан алсақ, ол тілтанымдық материал. Мысалы, үлкен тілтанымдық база жасап, сол базада өзінің құбылысын сол жерде көріп барып, сол құбылысқа қатысты ғылыми жаңалығын немесе байқағанын жазап. Қазіргі зерттеулерде мен ондай материалмен жұмыс жасау әдістемесі тұрмақ, тіпті сол материалдың өзін сирек көремін. Қазіргі бар енді жақсы зерттеулер, бірақ жаппай типтік бір үлкен дейін ба қауіпті ауруға шалдықтық. Мына ғылымда қазір өте бір тар көлемдегі мәліметтердің негізінде диссертациялар жазылып жатады. Бұл жақсы емес. Осыларды біз реттеп, қазіргі кезде қолға алып алымыз, жөндеп алымыз керек. Ол қалай жөнделеді? Менің ойымша, мынау зерттеу институттары, ол мына ғылыми зерттеу институттары ғылым комитетіне қарасты, әлі де өзінің сол кезеңдегі қалыптасқан ғылым академиясын қаншағамыз 40 жылдан бастап құрған дәстүрін, потенциалын сақтап отыр. Сондықтан біздің институттарға, осы ғылыми зерттеу институттарына ғылыми кадр әзірлеу мүмкіндігін беру керек. Тек қана жоғары оқу орындарына ғана емес. Себебін айтайын, жоғары оқу орындарынан келген ғылыми кадрлар іргелі зерттеулер мен қолданбалы зерттеулерді ажырата алмайды. Іргелі зерттеудің методологиясы мен қолданбалы зерттеудің методологиясын, методикасын ажырата алмайды. Материалмен жұмыс істеу әдіс тәсілдерді қалай жұмыс істеу керек? Материалды жалпы жинау осыдан хабарлары аздау. Ал егер осындай мамандарды біз өзіміз дайындайтын болсақ, ертең ғылыми кадрлардың сапасы да артады. Міне осы. Жақсы. Так. Келесі бір сұрағымыз. Жалпы көп нәрсе сұрауға болатын еді, бірақ уақыттың белгілі бір регламентіне сәйкес сізден мынау биылғы жыл жалпы өте ауыр жыл болды. Әлем үшін де, қазақ халқы үшін де, оның үшін де Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институты үшін де біздің тіл білімі саласының, қазақ руханияты саласының көптеген абыздары, абыз ақсақалдары, аналары дүниеден өтті. Барлығының жандар жаннаттан болсын дейміз. Жалпы күйзелісті қалай қабылдадыңыздар? Әрине оңай болмағаны түсінікті. Қандай күйзелісті? Жалпы сондай мәселен жаңағы сіз айтып өткен, біз айтып өткен үлкен ғалымдарымыздың қайтыс болуына байланысты сұрап отырмын. Біздің институт қазақ тіл ғылымының қара шаңырағы ғана емес, қазақ қоғамдық гуманитарлық, тіпті керек десеңіз, жалпы қазақ ғылымының қара шаңырағы деп қарауға болады институтқа. Неге? Өйткені 26 жылы Ахмет Байтұрсынұлы осы Алматыда мәдениет орталығын құрды. Ондағы көздегені қазақ ғылымын Ресейдегідей академиялық жолмен ұйымдастыру еді. Сол орталық ғылымды академиялық жолмен ұйымдастырудың алғашқы ошағы болды. Сол кезеңнен бастап ол кісі қазақтың сөзін жинау мәселесін көтерген. Сол кезеңнен бастап қазақ тілтанушылары қазақ сөздік қорының шырақшысы болу керек деген месседж бүгінгі күнге дейін өзінің өзектілігін жоймай бар болып келе жатыр. Оны қалыптастырған Ахмет Байтұрсынұлы. Енді осы қара шаңырақта кеңес өкіметінің қызыл саясатының тырнағы батып тұрған кездің өзінде қазақтың ұлттық тілі, қазақтың ұлттық санасы, тілмен байланысты оның бүкіл салт дәстүрі, өмір сүру салты, әдебі, мәдениеті, ақлағына қатысты құнды дүниеліктер жазылып келді, жазылып әлі күнге дейін тәуелсіздік алғаннан кейін тіптен қарқындап дамып келе жатыр. Осы жолда еңбек еткен сіз айтып отырған үлкен ақсақалдарымыз Рабиға апай, Сыздықовамыз, Әбдуәли ағай, Қайдарымыз, Шораға Сарбаевымыз, осы ағаларымыз біздің үлкен академиктеріміз,
Ömürзақ ағайымыз айтпай, тағы да басқа мен атын атамаған үлкен ғалымдарымыз, бұлар бір ұрпақтың шоқтығы биік, бір жұлдызды шоғыры десек болады. Ал бұлар жоқтан пайда болған жоқ. Бұл кісілердің алдында да осындай жұлдызы биік тұлғаларымыз болды. Ол мысалы Нығмет аға Сауранбаев. Тұңғыш ғылым академиясы құрылған кездегі академик, тұңғыш академиктің, құрылтайшы академиктің бірі, қаншағаның оң қолы болған. Қаншағаның оң қолы болған Нығмет аға. Сонан кейін мысалы Смет аға Кеңесбаев бар, академик. Мәулен аға Балақаев, Құлмат Өмірәлиев. Құлмат аға мысалы ғылым кандидаты ғана болған, ал еңбектерін оқсаңыз, өте терең қазақ тілінің ғана емес, қазақтың тарихына да қатысты дүниеліктерді. Анау біздің Алтын Орда дәуіріндегі біздің империя болғанымызды, империялық сананың көріністерінің тілдегі, біздің қазіргі тіліміздегі сақталған мықты мемлекеттік бірегейлігіміздің көріністерін сол кезде, сыр кезінде, кеңес үкіметі кезінде айтып жазып кеткен ғалым Құлмат аға мысалы. Сол кісі сияқты мен атын атамай кеткен қаншама үлкен ғалымдарымыздың алдыңғы, жаңағы Рабиға апайлардың алдыңғы ұрпақ ғалымдарында бар ішінде. Енді бұл кісілердің биылғы жылы осы мынау қайтыс болып дүниеден озғаны барлығымыздың қабырғамызды қайыстырды. Себебі Рабиға апайдың аурасы, Дуали ағайдың аурасы, енді оны сөзбен, ауызбен айтып жеткізу мүмкін емес. Тұлға ретінде айтып отырмын. Қандай адамдар тұлға ретінде ерекше жандар. Ондай аңыз адам деп айтар едім ол кісілерді. Ондай адамдар енді бар болса болар, бірақ тура дәл ол кісілердей адам дүниеге келмес тұлғалар. Енді бірақ ол кісілер дүниеден озғанымен, олардың тәні қазір бізбен бірге болмағанымен, олардың рухы мәңгі. Олардың рухы, олардың бізге көрсеткен өнегесі, олардың жинаған білімі, қорытқан дүниеліктері, асыл дүниеліктері, олар бізбен бірге мәңгі. Мәңгі қалады. Әр қашан жасампас. Әр қашан жасампас. Себебі қазақ тілінің өзі ғажап тіл ғой. Қазақ тілі деген адам сүйгіш тіл. Адамды қатты жақсы көреді қазақ тілі. Қазақ тілін сөйлеген қазақ тілінде. Қазақ тілін білген адам ешқашан адамның баласын жек көрмейді. Ол барлығын Алланың пендесі деп жақсы көреді. Сол құдіретті түсіне білген, жеткізе білген, ғылым көкжиегіне шығара білген тұлғалардың еңбегі. Олар қалай жоқ болады? Бола алмайды жоқ. Ол ешқашан сөнбейді ол кісілердің рухы. Сондықтан қабырғамыз қайысқанмен біздің рухымыз биік. Біз ол кісілерді қазіргі жүрген тілтанушы ғалымдар, одан кейінгі ұрпақ, жалпы қазақпын деген кез келген ұрпақ ол кісілердің еңбегінен әр заманда өзіне қажетін таба алады. Құрметті адам Фазылжан ханым, үлкен тебіреніспен өте терең ойлар айттыңыз. Осы жерде мынадай да бір сұрақ қойғым келеді. Жалпы қазақ тілін білген адам ешқандай да жаманшылық жасамайды дедіңіз. Ал өкінішке қарай түрлі идеологиялық саясаттар қасақана жасалған біздің ұлтымызға, осы тілімізді білуден, біздің ұлттық болмысымыздан ажыратуға барынша күш салған. Мүмкін біздің қоғамдағы қазір түрлі кесір-кесапаттардың болуының бәрі осы тілімізді білмеуден шығып жатқан шығар. Дұрыс айтасыз, содан шығып жатыр. Мынау қазақта мақал бар. Адам таныс біліскенше, жылқы кісінескенше деп. Бір ұлтты, ешқашан өздігінен келіп, жаңағындай оған қорлық көрсетпейді. Егер ол ұлтты танып білсе, ол көрсетпейді бұндай қорлықты. Енді екінші ол саяси мәселе. Мысалы, бізге қысым көрсеткен, бізді отарлаған, сол кездегі Қызыл империя,
Sonu, sol imperiyada adamlar ömür sürdü ғой енді мысалы. Орыстар дейік, басқа ұлттар дейік. Негізінен орыс ұлты ғой. Олар қазақпен ешқашан жауласқан емес. Қара халық, қарапайым халық әрқашан бір-бірімен тіл табысқан. Оның көрінісі тілде жарқын бейнесі екі тілдің лексикасындағы кірме сөздер. Орыс тілінде 2000'dan астам белсенді қолданыстағы түркизмдер бар. Қазақ тілінде тұрмыстық атаулардың ішінде орыс сөздерінің көптігін біз білеміз. Ол ненің көрсеткіші? Ол екі халықтың амыражай, бейбіт, өзара ынтымақты қарым-қатынасының көрсеткіші. Ал бұның барлығы жаңағы билікке келген bir kişkentay gana birlikte koluna algan bir alumettik toptan gana sayasatmen jüzege askan dediğimiz baca kürsütülgen kıyanatlar kazak ultuna. Al kazak ultumen baska ulttardın arasındagı dostuk karımatnas o meyli ol, orıs ultu olsun, kay ult olsun, kazak özümen körşülesi yerlermen er kaşan dostuk karımatnasta, er kaşan silastık karımatnasta ұстанған ұлт. Біз агрессиялық ұлт емеспіз. Ал енді жаңағының барлығы тілге байланысты дегеніңіз өте дұрыс. Егер мысалы біздің тілімізді білсе, басқа ұлттың өкілі тура қазақ ұлтының бойына тән толеранттылықты өзі байқамай бойына сіңіріп алады. Өйткені біздің тіліміз өте толерантты тіл. Мәселен қараңыз. Сіз мысалы бір мысалы менің жақсы көретін мысалым бар, есікті жап деген. Мысалы сол есікті жабыңыз, есікті жаба қойыңыз, есікті жаба салыңызшы, есікті жаба қойыңызшы, есікті жауып жіберіңізші, есікті жапсаңыз болар ма екен, есікті жауып жіберсеңіз игі еді, есікті жапшы, есікті жап, есікті жауып шық. Міне, мұны жалғастыра бер болу. Бұл формалардың байлығы нені көрсетеді? Бұл форманың байлығы сөйлеп тұрған адам әр түрлі болады ғой. Сіз біреуге сөйлеп тұрғаның, сіздің тыңдап тұрған адамыңыз әр түрлі болады. Сол әр түрлі адамға, әр қайсына арналған форма бар. Яғни қазақ тілінің прагматикасында тыңдаушыны ойлау бірінші орында тұр. Тыңдаушыны ойлау. Міне, адамды сүйетін тіл қазақ тілі. Ал басқа тілдерде ондай жоқ. Басқа тілдерде сөйлеушіге ыңғайлы. Бәлкім, мысалы орыс тілі сөйлеушіге өте ыңғайлы. Ол өзінің ойын жеткізе салады болды. Ары қарай оны тыңдаушыға ол қалай әсер етеді, ол көбінесе ондай форма байлығы орыс тілінде кездесе бермейді. Сондықтан да егер осыны біздің тілімізді үйренген басқа ұлттың өкілі болса, өзі байқамай қазақ тілінің арқасында дейміз ба, қазақ тілінің әсерімен ол да толерантты бола бастайды. Сөйтіп ол қазақ ұлтына қалай қастандық жасайды ол? Міне қараңызшы, анау эшелондық мәдениет Сталиннің тұсында эшелон-эшелон қып отанынан әкеп көшіріп тастаған ұлттардың алғашқы ұрпағы түгел қазақша сөйлеген. Күрттер, кәрістер, немістер, молдавандар олардың барлығы қазақты жақсы көреді. Ал енді олардың екінші, үшінші, сонымен қазір төртінші ұрпағы қазақ тілін білмеген себепті бәлкім кейде қазаққа қарсы сөз айтып жатқан шығар. Егер олар қазақ тілін білсе, ол ешқандай да ондай сөз айтпақ түгіл. Қазақ тілін өзінің ұлтындай сүйіп жақсы көреді. Ол тілдің құдіреті. Тіл деген энергия. Кез келген тіл сондай. Жақсы. Құрметті Анар Мұратқызы, менің көзқарасымда, өзімнің жеке көзқарасымда соңғы 3-4 жылдың көлемінде Анар Фазылжан дегенде латын әліпбиінді туралы, латын әліпбиіндегі біздің өту процестеріміз туралы ойлар ортаға шығады. Және де латын әліпбиі туралы сөз қозғала бастаса, Анар Фазылжанның пікірлері, оның еңбектері, оның қайраткерлігі дейік ортаға шығып айтылып жүр. Осы тұрғыда біздің осыны бір айтып, және де біздің қазіргі латын әліпбиіне көшу үдерісіміз қалай болып жатыр? Ол да үлкен мәселе әрине. Рахмет.
рахмет, бірақ та мен өзімді қайраткермін деп санамаймын. Мен маманмын, зерттеушімін. Осы іс тапсырылған маман болған соң, және бұл іс оңай іс болмаған соң, және бір қызығы, бұл мәселе таза лингвистикалық тұрғыдан ғана шешіле салатын мәселе емес, қоғаммен тығыз байланысты мәселе болған соң, неге қоғаммен тығыз байланысты? Өйткені жазу ол бүкіл қолына қалам ұстаған қазақтың игілігіндегі дүние. Бүкіл қолына қалам ұстаған 6 жасар баладан бастап пенсияға шыққан ақсақалға дейін хат жазатын болса, осы жазуды пайдаланады. Демек ол қоғамдық дүние. Сондай болған соң амалсыз амалсыз дейін ба енді, оны жұртқа түсіндіру керек. Егер бұны жұртқа түсіндірмей, тек маманның ғана шешімімен тар ортада талқылап қана бекітіп кететін дүние болса, бұл қоғам тарапынан үлкен қарсылыққа да ұшырауы мүмкін. Керісінше, игілікті деп жүрген дүниені қоғам түсінбей қалуы мүмкін. Сондықтан мүмкіндігінше арманымыз ғой біздің. Біздің арманымыз тіліміздің өзіндік сипатын сақтап қалу үшін соны сақтайтын иммунитеттік тетіктерін жолға қосу ғой. Жаңа әліпбиге көшкенде бөгде таңбалардан арылып, мысалы қазақ тілінде 28 дыбыс бар, кирилде 42 әріп бар. Ал егер біз латынға көшсек, не бары 31 ғана әріп болады. Ойлаш, қандай керемет. Қандай керемет. Міне осы керемет дүниені қоғамға түсіндірмей, өз ара шеше салсақ, онда бұл осы керемет дүниеден айырылып қалуымыз әбде мүмкін. Өйткені түсінбеген қоғам оны теріске шығара салуы мүмкін. Сол себепті амал жоқ, қоғамдық алаңдарға көп шықтым. Көп шықтым. Ой, қолымнан келгенше жұртқа осыны түсіндіруге тырыстым. Мейлі орыс тілді қазақ болсын, мейлі қазақ тілді қазақ, қазақ тілді орта болсын, мейлі орыс тілді орта болсын. Себебі жазу бұл мемлекеттіліктің атрибуты. Ал біздің территорияда өмір сүріп жатқан қазақша білмейтін де азаматтарымыз осы реформаны қолдау керек. Өйткені ондай болмаса қарсылыққа ұшырайды тағы да. Сондықтан да бәлкім жаңағы орыс аудиториясында да қазақ аудиториясында сөйлегеннен бәлкім атым осылай шыққан шығар, бірақ менің мақсатым ол емес. Мен атымды шығару немесе жаңағы сіз айтқандай қоғам қайраткері болу мен көздеген жоқпын. Көздегенім маман ретінде осы реформаға дұрыс объективті білімдерді осы халыққа жеткізу болды. Жақсы. Жалпы бір қазақтың ішіндегі бір азаматтың айтқаны деп қабылдаңыз. Ал екінші бір сұрағымыз, жаңағы мәселен осы латын әліпбиіне өтпей-ақ. Кирил әліпбиіндегі 42 әріпті 32 жаңа 31-ге азайтып, сол кирил әліпбиімен өмірімізді жалғастыра берсек қалай болады? Иә, өте жақсы идея. Бұл идеяны кезінде тілтанушы ғалымдар да айтқан. Жалпы латын әліпбиіне көшу мәселесін көтерген тілтанушылар, саясаткерлер де емес, енді шындыққа дауа жоқ, шындық. Ал енді не үшін көтерді? Өйткені мына кирилмен қала беретін болса, мына орыс тілінен енген сөздердің саны күн санап емес, ай санап емес, қазір күн санап көбейіп жатыр. Өйткені ақпарат заманы, ақпарат лег-легімен келген кезде, лег-легімен жаңа сөз енеді. Оған ол сөздің барлығын қазақтың сөзімен атап үлгермей жатырмыз. Сондықтан олар өзінің орыс тұрқымен келіп жатыр бізге. Ал енді осылардың барлығын орыстың графикасымен жазып қойсақ, онда орыстың графикасы бізге оны орысша айт деп жетектеп тұрады бізге. Орыстың цысын айт, орыстың шишын айт, орыстың эсін айт, орыстың жіңішке белгісімен айт, орыстың айырым белгісімен айт деп тұрады бізге. Соны түсінген академик Абдуәли ағайымыз міне президентімізге 91 жылы хат жазады. Біз латынға көшіп, латынға көшкен кезде өзіміздің төл дыбыстарымызды таңбалайтын әріптерден ғана тұратын әліпби жасайық деп. Енді қараңыз, кирилден орыстың бас артық әріптерін алып тастап, кирилді қалдырайық деген де лингвистер болды. Сонан кейін бізде профессор Нұргелді Уәлиев деген ағамыз бар, ол кісі шағын эксперимент жасады.
Осы Кирилл, Кирилдегі әріптерді алып тастап, орыстың сөздерін жазуға бердік. Мейзі қарағайдай ғалымдарға қазақ тілі, менің тілім, ана тілім, қазақ тілім деп жүрген біздің тіл елмендеріне міне орыстың сөздерін осы әріптермен ғана жазасыздар деп бергенде жазалмады. Жазалмаған түгіл жазбай қойды. Жоқ, әкеңдер маған жіңішкелік белгісін, мына жерде жіңішкелік белгісін қоймасам болмайды деді. Әкеңдер тысыны деді, чыны әкеңдер деді. Этажерка дегендегі е қайда, шөткі дегендегі ш қайда, болмайды ол, бұлай жаза алмаймыз, жазуға болмайды бұлай деді. Содан оны зерттеп қарасақ, бұл әліппе адамның санасына барып орныққан кезде жай ғана өзі отырып алмайды екен, өзімен бірге стереотиптерді отырғызып қояды екен. Кирилл әліппе бізде мені орысша жаз деген стереотиппен бірге отыр. Сондықтан біз ол стереотипті бұза алмаймыз, бұзу өте қиын. Сондықтан ешқандай стереотиппен былғанбаған қазіргі қоғам үшін мейлінше таза, қазіргі қоғам санасында керісінше оң концептілермен байланған әліппе іздедік. Ол латын болып шықты. Жақсы, құрметті Анар Фазылжан, келесі бір сұрағымыз, және де уақытыңызды алмай, осы бір соңғы сұрағымыз болсын. Жаңағы 91-ші жыл деп қалдыңыз, сол 91-ші жылға оралсақ, сіз басқарып отырған тіл білімі институтының сол кезде ұсынған әліппе, латын негізінде, және де мынау түркі халықтарына ортақ түркі латын әліппе бар. Осылардың қабылдану ықтималдылығы қаншалықты? Сіздің соңғы сөздеріңіз естілмей қалды, жұтылып қалды. Ортақ Ахмет Байтұрсынұлы тіл білімі институтының нұсқасы менен ортақ түркі латын әліпбиінің нұсқасының біріктіріле отырып қабылдану ықтималдылығы қаншалықты? Өте жоғары. Жетілдірілген жоба деп қазір ғалымдар бір ауызды болып қолдаған жоба бар. Ол қандай ғалымдар? Ол орфографиялық жұмыс тобының ғалымдары. Орфографиялық жұмыс тобының құрамында Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының жазу теориясы, грамматология, фонология, тіл мәдениеті деген әліппе жасауға қатысты тіл ғылымының саласының мамандары бар. Сонымен бірге осы орфографиялық сөздік жасаған мамандар бар, бірнеше жыл бойы Рабиға апайдың мектебінен өткен. Және еліміздің жоғары оқу орындарында жаңағы айтқан ғылым салалары бойынша арнайы сабақ беретін профессорлар, оқытушылар, ғалымдар орфографиялық жұмыс тобына бастары қосылған. Енді осы жұмыс тобындағы ғалымдар ұзақ уақыт бір жобаға тоқтала алмай жүрді. Бірақ міне біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев 2019 жылдың қазан айында мына акут әліппеді жетілдіру керек деген тапсырма бергенде шын айту керек ғалымдар қанаттанды. Қуанды, өйткені ғалымдарға беріп тұр ғой деп. Сөйтіп біз бір ауызды болып, міне орфографиялық жұмыс тобының мүшелері бір ауызды болып бір жобаны ұсындық. Енді осы жетілдірілген әліппе жобасы сіз айтып отырған жаңағы түріктерге ортақ, түркілерге, түркі тектес халықтарға ортақ әліппе деп айтып жүрген әліппе бар ғой. Сонымен толық сәйкес еді. Бірақ сол әліппедегі әріптерді біз алдық қорға, өзіміздің қорға. Бірақ олардың мазмұны біздікі өзімізше, әзерелердікі өзінше, түріктердікі өзінше, мазмұны бірдей бола алмайды. Өйткені бұл тілдер ата түркі тілінен тарағанымен қазіргі кезде әрқайсысы өз алдына бір ұлттың, бір мемлекеттің тілі болып отыр. Сондықтан біз түріктер ана әріпті, ана дыбысқа алыпты, онда біз де сол дыбысқа алайық. Немесе әзерелер ана әріпті, ана дыбысқа алыпты, онда біз де сол дыбысқа алайық деп ала алмаймыз. Әрине ортақ толық сәйкесетін таңбалар бар. Мысалы А. Бұл түрік тілінде де А, әзерелерде де А, қарақалпақта да А, өзбектерде А, түрікменде де А. Бірақ мысалы әзерелерде Ә деген дыбыстың таңбасы ол Кирилл әліппе жүйесіндегі таңба.
Ol jana siz aytıp oturgan ortak türk degen tangbalar korunda jok. Sonuktan bu her ulttun özünün tilinin erekşeliğine kalay şeşiletin dünya. Al endi ortak türk alpiye degen nerse erine kerek, bırak ol sizden alpiye jasauda bastı prinsipinizge negiz bola almay. Sizden alpiye jasaudağı bastı prinsipinizge negiz sizden ulttuk tilinizden ulttuk sananız bola. Ulttuk tiliniz ve ulttuk sananız. Құрметті Анар Мұратқызы, уақыт бөліп, тереңнен, риясыз бізге сұхбат бергеніңіз үшін үлкен көп рахмет айтамыз. Мынау бастаған жұмыстарыңызға, қолға алған істеріңізге бір жаратқан Алла қуат берсін дейміз. Амин. Бізде Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің Алматы қаласындағы филиалы Еуразия ғылыми институты сіздермен, яғни қазақ білімінің, қазақ тіл білімінің қарашаңырағы Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білім институтымен бірге жұмыс жасауға әрдайым дайын, әрдайым құрмет көреді бірге жұмыс жасағанды. Сондықтан да сіздерге Құдай қуат берсін дейміз, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз, сұхбат бағдарламасы аяқталды. Бүгінгі біздің бағдарламада қонақта болған Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының директоры Анар Мұратқызы Фазылжан. Уақыт бөлгеніңізге үлкен рахмет айтамыз. Жақсы, рахмет өзіңізге де. Қазақтар рахмет үлкен болмайды, көп болады. Үлкен орыста болады. Көп-көп рахмет. Әріптестікте болайық, әріптестікпен жұмыс жасайық. Біз де қуанамыз. Мынау Ахмет Яссауи университетімен жұмыс істеу біз үшін де үлкен мәртебе. Сау сау. Аман есен болыңыз. Көп рахмет.